Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар кымбаттуу тез каналының каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы мына ошентип біз бүгін тез каналының командасы таш шағарына келіп қалдық. калдык таш сатыла тұрған жер тилкесі бар екен, ошону көрсөтөлү деп тұрауыз сіздерге азыр Біз азыр таш центрінде центринде тақтап айтқанда базарға жақын жерде Біз тұрғандан дагы 200 метр жүріп барсаңыздар жолдың оң жағында базар бар екен. Аға жетпей РСК заправкасы аның бер жағында сай көпүрө сатыла турган жер тилкесине ушул сайга жетпей шаарга кирип келе жатқанда, ылдыйда замена масла автомойка бар экен анын жанындағы темирбаев көчөсүнө түшөсүздөр дагы айылды үйлерді аралап жогору шығып барасыздар ички суук болуп атат туугандар мен сатыла турган жерге келип калдым таш борбордық борбордук трассасынан борбордық көчөсүнөн темирбаев көчөсү арқылу жоғары шығып келдік. Мұна ұшыл үйлерді аралап Ұшыл көчө менен шығып келгенде Мұна үйлерден үйлөрдөн кейін жол біраз жоғары шығат екен. жерде үйлер бар екен. Алардың қатарында сатыла тұрған жер жайгашыптыр тегіздеп деп дал жерде жер г формасында жайгашыптыр тегизделген жер экен Көріп көрүп ба? бул жагында свет тұр. андан сырткары су, барбы па аны сұрап билебиз жердин ээси өзі бишкекте Бішкектен бишкектен байланышка шығып, бұл жақта Инісі бар екен иниси мени менен барсаңыз инім көрсетіп береді деді ал қазір менің жанымда суроолорубузга жауап берет жерді көрсетіп берет Ассаламу алейкум Алейкум ассалам Қандайсыз? Жақсы, жақсы. жакшы жақсы ба, жакшыбы Жақсы, өзіңіздер. өзүңүздөр ә, эжеңиз жерді сатып атат экен да эа жерді сатып атыт ә, жакшы мынаул жол менен эле ушул жерден көтеріліп чыгат екенбіз, да О, ушул жерден көтеріліп көтөрүлүп чыгат ә, көтеріліп шығып эле түс өтеміз өте жерге айтыңызчы бұл сатыла тұрған жердің аянты канча канча сотух өзү документальный төрт сотух мындай трактормен сүрдіргенбіз трактормен сүрдірілгеннен менен сүрдүрүлгөндөн кийин таза шығады сегиз сотух фактически таза шығады деңиз а так документинде төрт сотых да жакшы сүдүрүп койгонбуз трактор менен тегиздеп сүрдүрүп коюпсуз тегиздеп үй салғанға сарай салғанға же басқа құрылыс қылғанға даяр экен да даяр о мынал жағын о төргө чейин сүргөн турбайсыздарбы э ооба он наргы төргө чейин көрдүңүздөрбү тегиздикти бул жагы узун келет экен анан бұл жерден жолды бойлой нары кетет экен тэтигинде сетка тосмо турат ошого бі? ошого чейин заборға чейин Заборға чейин Анан нары жагы уже кошунаныкы экен кошунаныкы башка участка жакшы екен эй сегиз сотых шығат екен таза туугандар көрдүңүздөрбү бул свет келіптір. Су маселеси қандай ана? Су бар ушул жерден тартып алат мынау жолдун ылдыйынан өткөн а мына столбанын астындагы жолдонбу труба бар труба бар таза суу келген таза суу бар а жакшы экен анда үйдү сарайды любой эле нерсени куруп сразу жашай берсе болот экен да суу бар свет бар демек бул жерде жашаганга шарт бар биз ошентип сүйлөшсөк болот жердин баасы канча деди эжем үч жүз сом үч жүз сом үч жүз сом үч жүз сом Қалған эми эжем менен сүйлөшүп алабыз да О, өзі билет да эжем өзү билет жакшы сом кемі бар екен жерді көрдіңіздер суусун светин біз сіздерге айтып бердік мынада қошынасы сарайды дагы зыңкыйтып салыптыр ушинтип бір жағына сарайды бір жағына үйді саласыздар дагы мал чарбачылыгын қылып, бұл жерде жашай бересиздер туғандар. мен таш көмүрдү жакшы билбейм аке айтыңчы егерде бұл жерде үй салып жашай тұрған болсақ, Жақын жерде мектеп балабақша, мешіт дегендер барбы моу 600 метр шыққанда, трассадан нарағында, больница бар мектеп ошол жерде қатар, екі мектеп бар сайдық бүт нәрсе бар бүт бары бар бүт больница поликлиника бүт базар биягы базар чоң базар Жақсы. зор екен да анда Бары жақын екен. Жердің баасы 300 000 сом дейт кемі бар екен, Экрандағы екі телефонға чалып байланышасыздар жақсы, Біз сіздерге тез каналының бұл бул күндің суықтығына сууктугуна таш көмірдегі сатыла турган жер тилкесин көрсет алдық. Бізден разы олыңыздар, көріп алдыңыздар жақса сүйлөшүңүздөр жер буюрса сиздердики көрүшкөнчө